أصحابي أجمعين، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. құрметті жамағат, сіздермен көріскеніме қуаныштымын. Осындай міне сүннет салтымыз, хадис ғұрпымыз атты рухани таңдық семинарын аптасының әр аптада бір рет ұйымдастырып атқан Шымкент қаласының бас имамы Бағдәулет ұстазға алғысымды айтам. Өте керемет іс-шара. Бұл кісі бас имам, менің негізгі ұстазым, яғни менің осы оқуға түсуіме себепкер болған кісі. Егер бұл кісі болмағанда біз не істерімізді білмейтін едім. Яғни Алла разы болсын сізге, шынайы алғысты көпшіліктің ретінде, жеке деп талай айттым сізге, көпшіліктің алдында да айтқым келіп тұр. Және енді Нұрсұлтан ұстазды біз бұрыннан ұстаз деп құрметтейміз. Бұл кісі біз Сәтбаев қаласында бізге сабақ берген, Құраннан сабақ берген, біз бұл кісіні құрметтейміз, ілімін өте жоғары бағалаймыз. Содан бұл кісінің қазір мені мақтап бүйтіп айтып жатқаны бір ыңғайсыз екен негізі. Бірақ Алла разы болсын, бізде ұстазымыз айтатын, мақтап мақтайды да шәкіртті артынша құл истағфирулла дейді, астағфирулла деп айтты дейді да, сонда Алла мені кешірсін. Хадисте келгенде Алла тағала менің біліп, Алла тағала сіздерден жасырған менің кемшіліктерімді кешіріп, және сіздер ойлағаннан да мені жақсы етсін иншалла. Енді бұл жерге баршамыз жиналып отырмыз. Бұл бір ілімнің бір ілім алуға деген ниет қой. Негізгі ниет бұл енді тамақ, жалпы соны бір тартып алуы, әйтпесе қиын болып барады. Адамдар сәл дүние бар, басқа бар, дүниеге беріліп кеткеніміз басқа болады. Яғни ілімге жалқаулық танытамыз. Енді бұл бір қадам ретінде есептеңіздер, ілім алудың бір қадам ретінде. Яғни тек бұл осы жиынмен ғана шектелмей, ары қарай сіздер не істеу керексіздер? Ілім алуға, шынайы шариғат ілімін алуға тырысуларыңыз керек. Әрбір адамның, пайғамбарым саллаллаху алейхи ва саллям деп айтады, ілім талап ету әрбір мұсылманға парыз деп айтады. Енді қандай ілім парыз? Ол сіздің жағдайыңызға байланысты. Сіз мұсылмансыз ба, демек сізге намаз оқу парыз. Енді намаз оқу парыз болса, сізге дәреттің үкімдерін білу парыз. Намаздың үкімдерін білу парыз, ораздың үкімдерін білу парыз. Иә? Одан кейін Алланы тану сіздерге парыз. Алланы қалай дұрыс танимыз? Оны да сіздерге білу, ол да парыз болады. Алла Тағаланың есім сипаттарын білу, ол да парыз болады. Және ілімді өзінің иелерінен сұрау керек. Алла Тағала Құранда не дейді? Фасалу ахля зикри ин кунтум ля таалямун. Егер білмесеңдер, білім иелерінен сұраңдар дейді. Ғалымдардан. Кезінде Абдуллах ибн Аббас секілді сахабалар, олар кәдімгідей ұстаздарының есігінің алдында есігін қақпай күтіп отыратын, үстеріне не құм төгіліп кеткенше дейін күтіп отыратын, сабыр етіп, ұстазым шықса мазаламайын деп. Сондай ынта, сондай бір ниетті қатты оқиым деген. Сондықтан сабақ, қандай сабақ бар деп емес, ұстаздар бар міне, Нұрсұлтан ұстаз бар, басқа да ұстаздар бар, сол ұстаздарға жармасып, ұстаз бізге сабақ беріңіз, біз оқимыз деп тырысуларыңыз керек. Және бұл кісілер міне осы мешіттерге тағайындалды, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының қарамағында жұмыс істеп жатыр. Муфтият біздің сонау қанша жыл болып қалды қазір? 30 жыл болып қалды, жұмыс істеп келе жатырмыз. Альхамдулилля. Нелер, өте көптеген нелер бар, жетістіктер бар. Сондықтан менің бұл жерде мен қазір уағыз айтайын деп жатқан жоқпын, сіздерге жалпы бірлікке шақырғым келіп отыр. Уатасиму бихаблиллахи джамиан ва ла тафарраку. Алла тағала Құранда айтады, Алланың жібіне несендер барлықтарын, джамиан, барлықтарын жармасындар да және бөлінбеңдер дейді. Қашан бірлік болады? Біреу айтуы мүмкін банальны нәрсе. Бірлік, бірлік, айта бересіңдер ме, бірлік, бірлік деп. Неге айта береміз? Өйткені бұл асыл. Асыл нәрсе бірлік. Ынтымақ, бірлік болған кезде, сол кезде ғана керуен жүрет, алға жылжиды. Ал әркім ар жаққа тартса, бер жаққа тартса, ол не бұл шаруа не істемейді, жүзеге аспайды, былайша айтқанда бітпейді. Сондықтан біз осы 30 жылдан бері біздің діни басқармамыз жұмыс істеп келе жатыр ма? Осы діни басқармаға сіздер жамағат. Біз мешіттің жамағаты сіздерсіздер. Сіздер біздерді, яғни имамдарды, ұстаздарды сіздер қолдамасаңыздар, басқа ешкім қолдамайды. Басқа ешкімге керек емес.
Дұрыс па? Сіздерге ғана біз керекпіз. Сіз бізден талап етесіздер, сабақ алуды, сұрақтарыңызды қоясыздар. Сондықтан осы имамдарға, осы ұстаздарға сіздердің қолдауларыңыз қажет. Сондықтан бірлікте болса, иншалла көптеген белестерді не істейміз? Бағындырамыз және білем, баршаларыңызда діни қалауларыңыз бар әртүрлі. Жағдайды, діни жағдай жақсы болған қалайды. Аллаға шүкір, жылдан жылға жақсы болып келатыр, одан да жақсы болады. Егер біз не болсақ, бірлікте болсақ. Және бағана айттым мен, неден сұрандар деді, Алла Тағала Құранды білім иелерінен. Міне, ұстазымыз, Нұрсұлтан ұстазымыз оқып келді, Алясқарды арнайы бітіріп оқып келді. Сондықтан бұл кісі білім иесі, да? Білім иесі. Осы кісіден сабақ алыңыздар. Яғни мешіттегі имамдардан, ұстаздардан сабақ алуға тырысу керек. Бір келіп, біреу ана жерде оқып келген, бір пәленше жерде оқып келген, әртеуір бір шамалы арабша үйренген Дораба Зейдун Амран деген секілді, Зейд Амрды ұрды деген бір кішкентай бір сөйлемді аударғанына алданып, оны бір үлкен бір ғалым санап, арттарынан еріп кетудің қажеті жоқ. Жақсы? Яғни мешітте тағайындалған ұстаздардан сабақ алуға әрекет жасаңыздар. Сол кезде иншалла не болады? Бәрі де жақсы болады. Және біздердің ұстаздарымызды әрдайым нені талап етеді? Не болмау керек мынау? Ұстазға деген тағассып болмау керек. Бір ұстазды ғана өзіне бір пір тұтып алып, соны ғана, сол не айтады болды, соныкі дұрыс, сол не дұрыс емес дейді, сол ғана дұрыс емес деген секілді. Жоқ. Ұстаздар көп, альхамдулилля. Алла Тағала жылдан жылға ұстаздардың, яғни білім иелерін не істеп жатыр, көбейтіп жатыр. Діни басқармада жұмыс істеп жатқан. Сондықтан, яғни бір ұстазды ғана тыңдауға кеңес етпеймін. Не істеу керек? Жан жақты болу керек. Сосын, осындай бір жиындарды міне, соңына дейін отырып, былайша айтқанда, сабақтың соңына дейін қатысуға тырысу керек. Ниет тек не болмасын, тамақ болмасын. Ниетімізді дұрыстап келу керек біз. Біз келе жатқан кезде осы жиынға. Мен не үшін келе жатырмын қазір? Мен қазір Алланың разылығы үшін бір нәрсе білемін деп, үйренемін деп, сондай бір ниетпен келіп, ниетімізді дұрыстап, сол кезде біз осы жиыннан үлкен бір не ала аламыз, иншалла пайда ала аламыз. Баршаларыңызға Алла Тағала разы болсын. Нұрсұлтан ұстазға сера сабағына, иншалла құлақ асайық, тыңдайық. Алла разы